Бүгін «Экспресс-ка» республикалық газетінің бас директоры Алексей Панды туысқандары мен достары соңғы сапарға аттандырды. Ол 21 наурыз күні Үндістанда Гуа шипажайында отбасымен демалып жүрген кезде асау толқының астында қалған балаларды құтқарамын деп қаза тапқан еді. Зайыбының айтуынша ол суға кетіп бара жатқан балақайларды жағаға шығарып болған соң өзінің жайсыз сезініп жүрегі тоқтайды. Алексей Владимировичті жақсы танитын адамдар ол балаларды өлімге қиып бейжай қарап тұра алмас еді дейді. Білікті жетекші, адал дос, тәрбиелі әрі ақжарқын адам. Замандастары Алексей Панды тек жақсы қырынан білетіндерін айтады. Оның өлімі газет ұжымына ауыр тиіп отыр. Алексей Пан Қазақстанның құрметті журналисті, Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін бітірген. Агни, Алатау, Караван газеттерінде жұмыс жасаған. Еуразиялық өнеркәсіп қауымдастығының баспасөз қызметін басқарды. Ал 2008 жылдан «Экспресс-ка» газетінің бас директоры болып істеді. Бүгін біз соңғы сапарға Алексей Владимировичті шығарып салып тұрмыз. Оның мезгілсіз уақытынан бұрын қайтыс болуы біз үшін үлкен қайғы. Туыстарына, жанұяларына, қайғыларына ортақтасып көңіл айтамыз. Ол жетекші ретінде адамгершілігі мол, адал дос азамат еді. Иманды болсын.